армысыздар әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться майтабанның жайлауында жалғыз үйдің мама қашына еңгезердей еркек ат байлап жатты киіз жабағынан қарап тұрған айдейдардың денесі дір ете түсті бұл өзінің жалғыздығынан қорққаны ма жоқ еркектің суыт сескенгені ме не болмаса келе жатқан сұмдықтың хабаршысы ма кім білген Бой жеткен не істерін білмей төрге бір есікке бір жүгіре берді сөйтіп тұрғанда жаңағы еркек есіктен басын сұқты да кім бар ау деді зор даусымен айдидар есіктің оң жағында тұрған үй ала көлеңкесінен сырттан кірген адам оны байқамайтындай еді еркек еңкейіп табалдырықтан аттады үйде біреу бар ма деп жан жағына қарады состиып тұрған әйел бейнесін байқап есенсіздер ме деп амандасып басын изеді де рұқсат сұрамастан аяқ киімін шешіп бұрышқа торсылдатып лақтыра бастады содан белін жазып тұрды да басындағы құңқарғы мен күртешесін керегенің басына ілді бұрылып әлі сол орнынан қозғалмаған бейнеге бұрылды Иге кісі келгенде төрге шығыңыз демей екен деп тепсініп жауап күтпестен ақ көрпешенің ортасына барып малдасын құрып жайғасты енді үй іші ала көленкеге, көзі үйрене бастады ғой дегенде манағы бейненің қыз бала екенін байқап шырағым неғып әлі тұрсың қақан қасықтай болып сусының бар ма деді жуан дауыспен өзі жан жағын шолып шықты жұпынылау шопан үйіне бас сұққанын түсінді дұрыс екен бай қойшының үйінен адам үзілмейді менің көп көзіне түспегенім дұрыс мына жер бірер жеті тұруыма жарар деп іштей ойлап есік түбінде әлі қазықша қақайған қызға таңырқап қарап әй сен қыздың құлағың тілің бар ма немесе мені неғып жүрген көк атты деп менсінбей де тұрсың ба тағы деді шақырусыз келген еркектің аузы мен қасқа бағының қимылын бірдеңке сұрап тұрғанын сезген айдидар екі қолын жайып көзі күлімдеп не сұрайсыз дегенді ишарамен білдірді еркек сонда барып қыздың мылқау екенін түсінді түндіктен түскен бесіндегі күннің сәулесімен қыздың жүзі албырап көзінен үрей ұшқыны байқалды тоқпақтай бұрымы иығынан асып жамбасын соғады абай айтқандай қақтаған ақ күмістей кең майыңдайлы қасы қарлығаштың қанатындай шарасы кең жанарының тұңғиығына үрей қалың кірпік астынан еркекке күдікпен қарап тұрғандай ұшы ұзындау келген қыр астында шиедей қызыл ерін үлбірейді ойбой ау осынша шылулық берген шебер құдайдың саған тіл бермегенін айтамау деп таң қалды еркек сөйтіп күбірледі де қолымен мезеп маған сусын әкеліп бер деп белгі жасады қыз басын изеп бұрыштағы ааы ашып ішінен тостаған алды оны орамалмен жылдам сүртіп жіберіп босағадағы күбіден айран құйып еркекке ұсынды көзінде сол үрей жуылмаған осы көлденен көк аттыны жаны қалап тұрмағандай көңіл түпкірінде бейтаныстан жаманшылық күтетіндей тостақты қонаққа ұсына салып лоп етіп есікке бұрылды сәмбі талдай солқылдаған дененің әсем қимылы еркектің әлдебір сезімінің тиегін ақтып жібергендей сезілді айранды басына көтеріп іштегі жынын басқан еркек тездетіп орнынан тұрды да есік түбінде созстиып тұрған қыздың жанына жетіп барып білегінен шап беріп алды қыз шошып кетіп өз тілінде бақ ете қалды қызды қатты шошытпайын деді ме әлде маңайында басқа жаның бар жоғын анықтап алғыс келді ме босатқан тосақты қыздың қолына ұстата салып сыртқа беттеді зәресі ұшқан айдидар тостақты құшақтаған күйі төрден бірақ шықты қонақтың сыртқа шығып кеткенін ол сусын ішіп алып аттанғалы шықты деп түсініп тостағын орнына қойып есіктен сыртқа көз салды еркек үйді айнала қарап жүр екен жапандағы жалғыз үйдің маңында мылқау қыздан басқа тірі жан жоғын білген еркектің басына сумаңдаған суық ой келді ұстарамен қырғызған басын төбесіне тура түскен күн күйдіріп барады көкке жақтырмай қарады дағы қолымен басын бір сипады белдеуде тұрған ат осқырынды біреу міреу келіп қалады ма деп еркек жан жағына шошына қарады ешкім көрінбейді маңай мүгілген тыныштық тіпті үй маңында жүрген ит екеш ит көрінбейді бойжеткен есік алдына шығып өзіне қарап тұр екен жылқы соны көріп осқырынса керек еркек аяғын еріне басып алшаңдап үйге беттеді оның мына марғау жүрісі жас қызға тыныштық әкелгендей қыздың жанына келіп әкен қайда деп сақалын сығып түст көрсетті мылқаудың тілін түсінгеніне қайран қалған қыз әкесін мал жайып кетті деп ұқтырды Шешен қайда деп қолымен басына орамал салғандай сұрады қыз тамақ алып ауылға кетті деп қолын алысқа сермеп көрсетті өздері елден соншама жырақта көшіп қонып жүріп кісі киік болып кеткендей алда жалда біреу ат басын бұра қалса шаруасы әкесінде болып ары кетсе шешесінің бір кесес шайын ішіп жөніне жоғалатын келімді кетімдінің көбі мал маманы мен басшылар көктемде мал төлдетуге көмекке сақпаншылар келеді мынау бір өмірі көрмеген адамы тұлғасы таудай басы келідей аяғын алшаң алшаң басады бағана білегінен ұстай алғанда шошып қап еді артынан жөн сұрағаны екен ғой деп тынышталды кететін шығар деп ойлады есік алдына шығып қарап тұрғаны сол екен қызға жақындаған дәу еркек ойпырмай ау әдемісін ай құлақ жоқ тіл жоқ осыншама көркемдікті бере салғанын ай мына сұлулықпен дені сау болса баяғыдақ біреу қағып кетер еді ау деп ойлады ең болмаса біреу тоқалдыққа қалай алмай жүр қайта тілі жоқ қатын жақсы не болса соны айтып миыңды ашытпайды баласын тауып тірлігін істеп жүре береді деген оймен шуақтана жымиып қызға қарады айдидардың көзі құлағы мен тілі сол жайнап тұрған жанармен бәрін көреді не айтқысы келгенін ұқтырды кісінің не ойлағанын сезеді көз аман болсын еркектің өзіне қарап жылы жымиғанын көрді де бұл да жымиды екі бетінің сүт шұқыры ойылып үсті сәл тершіп тұрған әсем мұрынның желбезегі жыбырлап қосыла күліп тұрғандай қара қастың астынан қою қара кірпіктен көмкерілген мөлдіреген жанардың тұңғиығына еркек қалай сіңгіп кеткенін байқамай қалды сұқтанып бой жеткенге қарады қыз еркектің өткір жанарынан бойын шаян шағып алғандай үрке сәл қабағын түйді де бұрымын артына сілкіп қалды қабағын түйгені қандай керемет мына мылқау тілсіз ақ теле безердегі боянып сыланған сайқалдарды жүзі орап алады деп ойлаған тұрып тағы тағы айран шем деп белгі берді қыз түсініп үйге бастады еркек соңынан ілесті күбінің түбінде айран қиып тұрған бойжеткенді сыртынан қапсыра құшақтады қыз шошып кетіп айран қиылғаны ыдысты түсіріп алды ағаш тостақ есік алдында ұшып түсті ішіндегі айраны төгіліп қалды қыз төрге қарай секіріп кетті оның сәмбі талдай солқылдаған денесі мен жыландай иретілген құндыз бұрымының қимылынан тұла бойы қозған еркек қызға қалай жетіп барғанын өзі де сезбей қалды құштарлық құйыны үйіріп әкетті алып дене талшыбықтай қызды басып қалды мылқау байғыс өзіне ғана тән жабайы даусымен өкіріп аяқ қолымен алыпты сабалап жатты айдидардың абыройы табалдырыққа төгілген анасының айранындай айра жайра болды сүт пісірім уақытта есін жиған еркек ал шаңдай басып есік алдына шықты күн әлі төбеде шақырайып тұр есіне бас киімі мен күртешеші түсті үйге қайта кіріп еді қыз әлі сол орнында бүрсіп жатыр екен күн қағары мен сырт киімін кереге басынан алған қалпы суыт шыға жөнелді ай дидар дәу еркектің өзінің тып өмірінің күл талқанын шығарып кеткенін іштей сезді орнынан атып тұрып оның бетін тырнап алмағанына немесе маң далаға қашпағанына еркек айран асыр заты жуаса әйел екен әттең тілі болса кесілген қатын болайын деп тұр деген оймен атын шешіп жатты көрмеген пәлесі істемеген сұмдық түрмеден рақымшылықпен босап шыққан жауыз мұңлы қыздың осынша әлсіздігі өмірінде тұңғыш рет жүрегін езіп жібергендей сезініп аяғын үзеңгіге салды енді бұл маңда қала алмаймын мына сұмдықты әкесі білсе мені атып өлтіреді жоқ дегенде қызыл жағаларға ұстатып тағы темір тордың ар жағынан шығамын ғой осы оқиғадан біраз уақыт бұрын ұлы жеңістің қырық жылдығында құрметіне кеңестер одағы бойынша қырық мың тұтқынға рақымшылық жасалған болатын соның жақсылығының арқасында мінекей бостандығына қырық күн толмай жатып тағы да ауыр қылмыс жасаған еркек еді көз алдында жазықсыз қыздың жанары құлағында мүгедектің сыңсыған үні тынып қалды өмірінде бірінші рет істеген ісіне өкініп қорғансызға жасаған қиянаттан іштей шошынып құлады құйғытып кетіп қалды айдидар әкесі келетін беткеге көз салды құлап келе жатқан отар көрінбеген соң үй жандағы самаурынға беттеді қорғансыздықтан көрген қорлығы жанын қинап көзінің жасы кеудесіне төгіліп жүріп самаурынға су ғиып отты татты. екі иығы селкілдеп жүріп кернейін кигізді көзі жаспен бұлдырап беткейден құлап келе жатқан малды байқамады отарға лесіп өріске кетіп күн бата оралатын Ақ құлақпен пен сақ құлақ үйге ентелеп келіп аяғына оралғанда әзер байқады өрістен оралған қой маңырап қозы жамырап оған әкесінің айтағы қосылып иттер жарыса қой қайырып үй маңы у болып кетті осы көріністі айдидар көзбен көріп көңілмен қабылда қабылдап Анас анасымен бірге отардың алтынан шығып жарыса жүгіретін иттердің келгенін көріп көзінің жасын жеңімен сүрткен қыз беткеге қарады әкесін атын жетекке алып жақындап қалыпты айдидар енді бәрін тастап қораның аузына шоға жүгірді аяғын екі қадам жедел тастап еді жамбастысы сынардай болып ауырғаны екі қолмен белін басып орта жолда отыра қалып ағыл тегіл жылады Көке мен не деймін деген ой басына сап ете түсті апам жоқта Көке мен не деп айтам деп ойлап орнынан атып тұрып қайта қораға беттеді әкесіне ілесіп мал жайғасқан болып үйге кірді дастархан жайып шай демдеді самаурынды бері деп, әрең көтеріп кірді сейтқан шопан үйге беттегеннен сырт киіммен күн қағарын шешіп қамшымен тарсылдатып келіп ұрып шықты барынша тазалықты кірпияз киімі тозаңнан емес осылай қағып сілкігеннен бой бой болып сөгіліп шығатын қамшысы мен киімін кереге басына іліп қызының құманнан қиған жылы суына жуынып дастархан басына отырды шетін атласпен көмкерген дастархан бүгін наннан өзге ештеңе жоқ еді қызының ұсынған кесесін алып жатып айдидар бүгін ыстықтамақ тамақ істемегенсің бе деп жұлқалап қана сұрады күні бойы өрісте мал жайып қарны шырылдап келген түсте талғажау етуге алып кеткен тағамы тандыр наны ғана қызының ісінген қабағын байқамады анасы болса бір сұмдықтың болғанын сезе қояр еді әкесі ыстық тамақ сұрағаннан асып ештеңе демеді перзентінің бүгінгі көрген қорлығының жанында қарының ашқаны деген не деп ойлады мұңлық содан қолымен ауырып қалдым деп түсіндірді әкесі нанды шетінен шындырып отырып жарайды өзіңді күт шешең келіп қалар деп жауап берді пілте шамның ала көлеңкесінде баласының бет аузы анық көрінбеді ме әкесі қызға зер салып қарамады да түні бойы түсінде көлденен көк аттыны одан келген бәлені қайталап көріп дөңбекшіп шықты өзінше өкіріп жылады да күні бойы қой шаршап сілесі қатып келген көкесі қызының халінен хабарсыз күйі ұйқыға кетті үш күннен соң оралған анасы да ештеңе сезбеді шіркін тілі болса сол көк атты жайлы айтып берер еді көкесіне іздеттіріп таптырып милицияға тапсырар еді ғой болған жайды қалай жеткізерін білмеген ұқтырса да ата анасының қайғырып кетерін ойлаған айдидар апасына да сыр бермеді айтпесе мұлқаудың тілін анасы білер деген бар емес пе апасы түсінер еді айдидар сол сұмдықты ұмытқысы келгенімен өкінішке орай табиғат заңы көлденен көк аттыны ұмыттырмады күздеуге көшкенде не ішсе жақпай апта бойы қайтарып тастап жүрді айдай жанымау, ау неден ұшындың деп ойында ештеңе жоғанасы асты үстіне түсті біраз күн қазан ошақ маңында жолай алмай жүрегі айнып жүрді де ол қайтты содан кейін тіпті тәбеті ашылып ананы мынаны жегісі келетін болып қалды құдай ау, қайдағы жоқты аңсайды етті отқа қақтап жегенге дейін барды онымен кім сырлассын анасына болса да әлі бала көрінеді өзі тіпті сол көк аттыдан екі қабат болып қалған жоқпын ба деп ойлаған емес ондай жағдайдың қалай болатынын да білмейді ғой етеккірінің келер кетер уақыты болады дегенді ұқпайды да бір жерден оқып алатындай сауаты да жоқ анасы да сондай жағдай болып қалар деп түсіндірген де емес әкесі екеуінің қолдан келері үш ұлы шешектен өліп орнына туған жалғыз мылқау қыздарын елден жырақта ұстау болды мектепке барады дейтін емес сондықтан өздері мал бағып қайда көшсе де сонда алып жүрді анасы айсырға жасында бет біткеннің келбеттісі еді әкесі сейтқан көк көкпар тартып күреске түсіп жүрген батыр болды қызының көркі анасына тартып сор болды ол бой жеткен сайын келген кеткен еркектің көз қырды. тек әкесінен аяқтарын тартады әйтпесе бір құдай біледі олардың не ойлары барын ана мес қарын зоотехник техникте, мал доғдырды тіпті перме бастықтың өзі де қыздарына көздерін сүзіп қарағанын анасы да талай байқаған байқағанда да шошынған жалғызын тал басына қойса қарғаң дейді тал түбіне тықса түлкі дейді дегендей болып барады қызы бой жеткен шайын айсырғаның да жүрегінде бір қорқыныш өсіп келе жатқандай құтты орнына қондырып жібере алмайды құлағы жоқ тілі жоқ байғұсты қанша мөлдіреп тұрса да қай қатары қатындық қала қойсын тек баласы жүрген қатыны өлген шау шауқан болмаса деп ойлағанда іс жиегіндей болады сорлы анасының сейітханның қызына деген махаббатын оның келешегін ойлағанда қайғысын шалкөденің жайлауы мен қардаланың ой қыры білетін ауылға жиын тойға барып қалып құрдастармен кезесіп, ақаңнан тартып тартып алатын соның буымен жиренге міне сала ауылға күн түнбе қарамай тартып кететін жол үсті кең даланы басына көтеріп ән салады содан бір кезде өзінің ит тағдыры сорлы әйелі ғарып қызы есіне түсіп қапалықтан атаңның жалын құшып аңырап кеп жылайтын оның күллі өмірінің запыранынан қара жер көтеріліп арман мұңының үнін кең дала тыңдайтын астындағы жирен ат иесінің халін түсінгендей үстінен ауып түспесін дегендей бір қалыпты бүлкілмен жүріп жайлауына да қыстауына да жазбай алып баратын есік алдына келгенде осқырынып қалғанда үйден айсырға шығатын күйеуін атынан аударып алып арқалап үйге кіргізетін айдидар атты шылбырынан жетектеп қораға тартып әкесінің ауылға барса осылай ішіп келетіні жанына шақпайтын. онысын көкесіне бұртаңдағаннан артық түсіндіре де алмайтын бар болғаны солай атының ер тоқымын сыпырып алып ақырға байлап жатып ақыл тегіл жылайтын ешкім айтпаса да ата анасының мұңдасып айтқан сырларын естімесе де жүрегі бір нәрсені сезетін әкесі шешесі өзі осы үш тағаның өмірінде бірдеңке дұрыс емесін ата анасының жанарынан оқитын ол бақытты өмірдің төрт құбыласы түгел болудың қандай болатынын әрине білмейді бар білетіні өздермен араласатын қойшы малының күнделікті тірлігі көзін ашып көргені әке шешесі отар қой он шақты ірі қара төрт бес жылқы солардың төлдері оның достары жылына екі үш рет қана ата анасы атқа мінестіріп ауылға апаратын онда өзі сияқты қыз көреді олармен ойнайын десе олар мұны түсінбейді өздері сөйлесіп бірін бірі қуалап ойнайды бұл да араласып ойнайын десе тілдерін шығарып итеріп шеттетеді мақау мақау деп мазақтайды оның бәрін айдидар олардың көздерінен оқиды өсе келе қыздар оның көп өрімді ұзын шашы әппақ бетін пешбетіне таққан әшекейлерін тамашалайтын болды оның айдидар деген келбетіне сай ғажап есінімі барында білмейді бір жолы ауылдағыларды суретке басып жүрген орыс аға мұны қысықтап, қайта қайта түсірген болатын сол суретті көкесіне ауылдағылар беріп жіберіпті оның апасы түс киіздің басына қыстырып қойған айдидар өскен сайын өзінің басқа балалардан бөлек екенін сезді өйткені олар мұнымен саусақтарын қимылдатып қастарын көтеріп қолдарын ербеңдетіп сөйлеуге түсіндіруге тырысады өздері бір бірімен ауыздарын жыбырлатып ақ ұғысады айдидар өскен сайын өзінің басқа қыздардан көркем екенін де сезе бастады ол апасының да басқа әйелдерден әдемі киген киімі де жарасымдылығын байқайды қолы біттейінен іске икемді анасынан ине қадап киім пішкенді қағып алды алдымен бәрін танадай жарқыраған көзмен көретін болған соң ба әлемнің бар бояуын дүниенің бар әсемдігін адамдардың бар мінез құлқын көзмен қабылдайды дауылдың күшін жаңбырдың үнін жан жануардың дыбысын өзін жанарымен сезетін көргенін сол қалпында санасына құйып алатын зердесі апасына тартқан екеуі бір жерге жолаушылап шыққанда сондағы кілем төсеніш көрпе жастық киім кешектен көрген ою өрнек кесте шашақ бәрін айнытпай көңілдеріне көшіріп алады үйге келгенде апасымен ойласа отырып дәл сондай етіп шығарады көкесі мен апасына тігіп берген тоқып берген киімдері қандай тура дүкенде сатылатындардан бірде кем емес үйлеріне зәуде бір келіп қалғандар айдидардың алтын қолын мақтап ісмерлігіне риза болысады тіпті кейбіреулер тапсырста беретіндері бар есіміне сай айдай дидарына сұқтана қарап осынша өнерлі баланы тілден тартып қойғанын ай деп қайран қалысып кетеді сейітханның отары күздеуге түскенде айдидар толған айдай болып бір толысты дейсіз бірде тіпті әкесінің өзінің назары түсіп кетіп сырғыш біздің айдайдың әттең тілі болғанда қой, нағыз ұзатылатын кезі келді деп те қалды қызының толысып бара жатқанын айсырға да байқап жүреді. жалғыз перзентін маңдайынан жел өсірместей өсіріп отырғанда кім жаманды қойласын, қызым оң жақта отырып қарабет болып қалдау деген ой қайдан келсін басына әкесі құсап ұзатылатын кезі келді деп ішінен күйіп жүрді анасы айдидар баяғы көлденен көк аттыдан кейін үйде жалғыз қалмауға тырысатын еркек көрсе қашып қора жақта олар қораға барса үйге тығылатын анасы оның бұл мінезіне онша мән бермей жүрді еркекке көрінбегені де жөн бәсекелестердің көзі жаман пиғылдары бұзылып жүрсе тағы толысып қалғанын байқап деп қорқатын анасының қорқынышы айдай келіп қыстауда отырғанда сол сұмдықтың басы көрінді айдидар әкесі жоқта суға түсіп алмақшы болып есіктің ілгегін салып әуреленіп жатқан апасы суын жылытып шылыштанып әзірлеп берді де түпкір тамға кіріп бірден кемен айналысып жатты бір кезде мылқаудың өкірген даусы шықты айсырға зәресі ұшып қолындағын қоя салып қызына жетіп барды айдидар шыпылшында жалаңаш отыр қарын түсін, қапсыра құшақтап алыпты Бірденке шығып алды ма деп келген анасы жалаңаш қызына тұр не болды деп қасын көтеріп қолымен ишарат жасады шешесінің сөзін ұққан ол орнынан тұрып еді о тоба қарны екі қабат әйелдікіндей шермиіп тұр мына көріністен шошынған шешесінің ойбай деген үрейлі даусын мылқаудың өзі естігендей болып селк ете анасының бұзылып кеткен түрінен бір жамандықты сезді айсырға қызын шылап шылап жұлып алып сол жалаңаш қалпында дедектетіп күйі түпкі бөлмедегі көрпешеге лақтырып жіберді қыз жалп ете түсті анасы жетіп келіп үрейленіп тұрған қызды жатқызып аяғын созып жиып қарнын сипап сығымдап көрді іштегі шымдық, шоршып түскендей белгі бергені бағана айдидар да ішінің осылай шоршығаннан шошып кетіп бақырса керек ойбай сорлы қызым қай кезде құрып қалып еді сорлау әркімнен бір қорып әкеңнің жүрісі анау деп зарлап қоя берді анасының жылап әлденелерді айтып жатқан аузының қимылынан шошыған қыз тізесін құшақтап әлі де жалаңаш отыр бір кезде шешесіне қосылып жылай бастады айсырға есін жиып келесі мезетте қызынан жөн сұрай бастады кім саған тиісті құшақтады ма іш киіміңді шешті деген ишара жасады айдидар жайлауда отырғанда апасы жоқта, көкесі жоқта, бір еркек келгенін ыммен түсіндірді сол бәленің өзін тарпа бас салғанын іш киімін шешкенін қолмен көрсетті шеше байғыс өздері жоқта көлденен көк аттының қызын зорлап кеткенін іштей ұқты түсінді де мұңлығын бауырына басып алып аңырап келіп жылады бейшара бала түсінбесе де анасына өмірде көрген бар қорлығын жуаннан көрген зорлығын бар зарын тартқан азабын ишарамен айтып шықты соның бәрінен мына сұмдықтың өтіп кеткенсіздендіріп басын шайқап шайқап жылады ендігі бір кезекте қос мұңлықтың осы халін басты себепшісі белгі беріп анасының құрсағында жатып бүлк ете түсті айдидар шошына ішіне қарады шарананың бұлқынғанын қызын құшақтап отырған анасы да сезді өзің қылмыңдап жүріп таптың деп ұрсайын десе сорлы бала үйден аттап шығып еркек атаулыға көз салған емес енді қалай жазаласын онсыз да жазаланып отырған жоқ па баланы түсіртіп тастауға қам жасайын десе жан бітіп қалған шарана өзінен хабар беріп жатыр бір кезде есіне күйеуі түскен айсырға отырған орнынан атып тұрып ойбай ау әкеңе не дейміз деп аңырап қызы әкесі туралы айтып отырғанын сезіп қабырғаға жармасып қорқып жылады айсырға қызын киіндіріп басын бөлек жуды тобыққа түсетін қалың құнды шашты анасы жуып тарап бермесе игеру мүмкін емес еді шаштарын он күн тарап бес күн өретін арудың нағыз сөзі сол ұзын шашты тарап отырған анасының жаны егіліп қызының жүрегі езілді іштегі шарана да анасының көңіл күйі бұзылып жүрегі қысылып ағыл тегіл жылап отырғанын сезіп жатқандай анда санда бүлк бүлк етіп қояды айсырға сол түні таңды кірпік қақпай атырды айдалада жалғыз қыстақтың төбесінен тұрған ай терезеден қиылып қарайды көзінің жасы көл болып дыбысын шығармай жылап жатқана елге көктен алтын жүзіп жүргендей болдырап көрінді құлағына түнімен қой күзетіп қораның маңайын шарлап жүрген ақ құлақ пен сақ құлақтың үрген дауысы келді күні бойғы қойшының мазасыз тірлігінен шаршап құлаған қосағы қорылдайды жалғыз перзенті қорсағына түскен сұмдықтан қорқып дөңбекшиді осының бәрін көзі бақырайтып жатқан ана жүрегі сезеді ілеге түсіп өлсем бе қораға кіріп асылып қалсам ба екен өмірі сорлап келе жатқан сорлыға қайтып айтам қызының оң жақта қарабет болды деп естіген жұртқа әңгіме табылады о. табылатын болдау, әсіресе сейітханның інісінің әйелі қанбибі келін болып түсе жыл аралатып алты ұл үш қыз тауып шіреп отыр өзінің салақтығымен жұмысы жоқ біздің абысын айдай етіп бір қыз тапты да қайнағамен елден безіп мал боп кетті дейтін көрінеді айсырғаның ісмерлігі отбасының тазалығы жайлы біреу мақтап сөз ете қалса үйін жылан жалағандай тазартып кілеммен көрпеге орап қойғанын қайтем сол көрпеге бала семесе сол кілемге жұрт көрмесе сыпырына беріп қайнағаны құйрық жалғыз қалдырды деп аузы көпір сөйлейтін еді ғой енді сол қанбибінің айысы қанып айтатын әңгіме табылды деп ойлады мына сұмдықты естісе сейітқан мені атқа сиреп өлтірер қызыма қосып тіркеп дегенді ойлағанда төбе шашы тік тұрды ол өлтіргенше өзім ақ ойыққа түсіп жоғалайын деп ала таңнан ілені жағалап көрді Қолын алып алған сүйемінен көк мұзды ойып тақ көрді соған түсіп кетейін деп ойлап жан жағына қарап тұрды ілені жағалай қонған малшы қыстауының арасы бір бірінен алыс болатын бұлардың қыстауы қосағаш деп аталады қарқыраған қарға мен түннің шалқылаған мәлінді дыбысынан басқа үн естілмеді өзеннің жағасындағы жыңғыл мен тораңғының жапырақсыз сыйдырып тұр жазға екі мемлекеттің арасын бөледі толқып жаққан өзеннің беті таң шапағатымен мұздан көкшіл тартып көрінді маңай түгел тыныштық айсырға жақындап барып өзі түсуге әзірлеп қойған ойыққа қарады қорқынышты көрінеді артынан бұрылып үйінің тұсына көз салды бағана жақып кеткен ошағының түтіні созылып көкке сұйылып ұшады сол түтінді өзім өшірем бе менің жоғалып кеткенімді естігенде айдидардың күні болады тіл жоқ құлақ жоқ сорлап қалғаны анау Сейітқан ғой еркек бір отын жағар табылар қызымның жайы болар құдай сорлатқан баланы бір оңбаған қоса сорлатты енді мен қосылып тағы сорлатам ба деп өз ойынан өзі шошып ойыққа шегініп кетті өмір шіркін тәтті ғой айсырға жанын қия алмай мүгедек жалғызын қия алмай сүмірейіп үйіне қайтты қора маңында жүрген жаралдынан шықты таң ала көлеңкелеуде өзен жақтан келе жатқан әйелін көріп тіксініп қалды әй сен неғып жүрсің айдалада сейіт менің ойыққа түсіп өлгім келіп еді сендерді қимадым деп шылап жіберді өлгені несі ненің азабы жаныңа батып барады өмірден безінетіндей деп күйеуі жақындап келіп бетін еңілді таңның арайы сырғанның жүзінде мұңды көрсете алмады әлде сонша жылдан бері жалғыз үй көшіп қонып жалықсын ба деді сондай бір жұмсағын мен қосағы осыншалық жанына жақын үнінен бүкіл жанды дүниесі еріп жүре берді сол ақ екен сейтқан біз сорладық қой сорладық деп күйеуін құшақтап алып сырға дауыспен жылап жіберді еркек әйелінің мына қылығына дал болды сорлағаны несі айтшы жұмбақтамай мені өлтір атқа сүйре бірақ айдайға тиіспеші оның жазығы жоқ деген сырға отыра алып ерінің аяғын құшақтап еңіреді сырға өлтірсең де айтшы жайлауда сен өріске өзім ауылға асыққа кеткенде үйге бір аттылы дәу келіпті айдайға тиісіп кетіпті қара болдық немене деп даусы шығып кеткен сейітқан әрі қарай сөйлей алмай тілін тістеп ы деп ауырсынып бұрылып атына қарай жүрді бара сала жайдақ жеренге қарғып мініп оқтай ағып түн қойнына сіңіп жоғалды осының бәрін қараңғы үйдің терезесінен көріп тұрған айдидардың көз жасы жүзін жуып кетті сейітхан жарық түсе үйіне оралды үшеуі әдеттегідей таңмен ілесе тірліктерін жалғастыра берді түндегі тіршілік сол түнмен кетсе ғой деген сырғаның ойы болмады сәресі кезінде қосағы күңірене тіл қатты сырға мұның бәрі менің жасында жасаған қиянаттарыма жаратқанның көрсетіп жатқаны жамандық тау айналып келеді не от айналып келеді деп отырған апам сол от айналып келгені осы деп бір тоқтады айдай әкесі өзі туралы бірденке айтып отыр деп ұяттан өртеніп дастарханның шетін ширата түсті сырға күйеуінің осынша шабырлымын мінезіне қайран қалып үнсіз тыңдады сен бала таппадың емес қатарынан үш ұл таптың біреуі көкжөтелден екінші қызылшадан кішісін көз алдымда тай сүйреп өлтірді солардан зар жүргенде көргеніміз мынау мылқау қыз болды қанаттыға қақтырмай жүргенде көлденен көк атты арамдап кетті оны кімге дәлелдейміз еркек бала болса біреуді зорлап алып берсек те үй етер едік қыз бай қысты кімге апарып қосақтаймыз күнге күлер басына келсін сен ойыққа түсіп мен асылып өлгенде Айтайға тіл шығады ма шаңырақ ортасына түседі маңдайымызға жазылғаны осы шығар не көрмеген басымыз төзейік деді сырға күйеуінің мына сөздеріне сенер сенбестен білмей ауза шылып көзі бақырайып қалды сырға осының бәріне мен кінәлімін жасымда талай жазықсыздың обалына қалып ұрлық құрлықты көп жасадым он үшке толғанымда бірге ойнап жүрген баланы атып алғаным бар еді ол біреудің жалғызы еді соның анасы көгерме көктеме қорлығын тірідей көр деп қарғап еді қайтсын енді мені атып өлтіре алмады күйеуі соғыста өлген содан қалған жалғыз қарасы еді әкем сол жағдайдан кейін басқа жаққа көшіріп әкеткенмен сол кемпір өле өлгенше мені қарғап өтті ме деймін сол үшін ерте кешпе кеш пе жазаланып жүргендеймін егер өмірімде жамандық болып жатса оған ешкімді кінәламаймын деп егіліп жылап жіберді көкесінің жылағанын көріп шошынған айдидар атып тұрып далаға қашты екпінмен жүгіргеннен жүгіріп қораның сыртындағы маяның арасына қойып кетті іленің бойынан жиналған шөпте әлі көктемнің иісі аңқиды сол иіске елтіп отырып ұзақ жылады көзі болдырап шығыстан құлан ектеніп келе жатқан күнге қарады оның осында келгенін көріп қалған ақ құлақ майяны айнала үріп шауып жүр есік алдында әкесі шықты жан жағына мойнын соза біраз қарап тұрды да тірлігіне беттеді анасы да шыққан еді аяғы аяғына тимей үйді айнала қызын іздеп жүрді әкесі мен шешесінің мұның атын аттап шақырмайтыны белгілі ерлі зайыпты екеуі сабылып іздеді көздері жеткен жерге мойын тамырлары үзіліп үңіліп кеп қарайды айсырға үйге қайта кіріп бағана өздері басынан тұра тұра қашқан дастарханды жинастыруға кірісті әр ыдысты бір ұстап берекесі кетіп жылады енді не істеймін өзіне қол салып жүрсе қайтем деп күбірлеп қояды Сейітқан, көз алдында болып жатқан кесір кесапаттың бәріне өзін кінәлап ақтарылып алған соң белдеудегі атын шешті бірін бірі пана тұтып жүрген үшеуінің жүрегі дала дала болып іш жаққа кетті әркім өзін кінәлап өзінше азапты ашу көтеріп сенделіп кетті бірі түнгі даланы кезіп сабырға тоқтады екіншісі жарқабаттың үйінің түтінін көріп тірлікке қимастыға оянды айдидар болса өле салу дегенді түсінбейді көзін ашқалы көргені әке шешесі бірлі жарым келіп кеткен адамдар қоршаған жан жануар іштей мыңдасуды біледі бар білгені дәл қазір әке шешесіне көрінбеу шөп арасында бүрісіп ұзақ отырғанын, ішіндегі шараны әрі бері тыпырлағандай болды Өзінде де ата анасынан да осындай халге түсірген пәлені іштей ұнатпайды өзі жалғыз өскен соң ба өте балажан кешеге дейін қуыршаққа киім тігіп ойнайтын қолдан апасы тіккен қуыршақтарын қолынан түсірмей өсті шөп ішіндегі мұны көріп аққұлақ жүгіріп келді де үріп үріп жіберді аққұлақтың үргенін естіп апасы үйден шығып мая шақа беттеді жақындай түсіп созтиып тұрған қызын көрді жанына келіп басынан сипап маңдайынан сүйді үйге қарай жетеледі сенің жазығың не бишара балапаным деп күбірлеп қолынан еге қарай жетеледі айдидарды арғы беттегі сіңілісінің қолына бере тұруға бел байлады қыстың көзі қырауға сіңлісінің үйіне аттандырып жіберді бір күні бір айдай сезіліп сылбыр өтіп жатты қой төл төге бастаған ерте көктем айдидар босанып шекесі торсықтай ұл тапты деген хабар жетті Сейтқан бишара еркек бала болғанына іштей қуанып қалды қазан көтеріп шілдехана жасауға көршілердің күңкілдегенінен сескеніп қуанышын үшін ішіне бүгіп жүрді басқа түсе, баспақшыл хал айсырға сіңлісіне барып баланы қырқынан шығарып қолға статуға жарап қалғанша бағып бер сұрағанға сіңілімнің баласын бағып алдым дермін деп пысықтап қайтқан Сейтқан ішкі сырын сыртқа білдірмей жолына қарап жүрген зайыбына немересіне деген ақ жарма сезімін ақтарылып жеткізе алмай қор болды бәрі дұрыс екен деп қоя салған еді кешкі тамақ үстінде оңаша қалғанда сейітхан өзі сөз бастады кішкентай қалай екен деді сол ақ екен айсырға көрген білгенін ақтарып салды бір кезде тасып сөйлеп кеткеніне өзі іште ұялып қалды қосағының бұл мінезін байқаған ері қайтеміз тағдырдың жазуы шығар айдайдан кейін жиырма жылдан кейін көрген қызығымыз ғой атын қоялық деді сабырмен сіз қойыңыз документін жаздырып алармыз жалғыз үй отырып жалғыздық көргенде жанымызға серік ертеме кешпе. біз үлкендердің соңынан кеткенде айдайға серік болсын жаманның атын серік қоялық деп аузын жыбырлап дұға қайтарып батасын жасады қосағының қиын жағдайда сабырлық танытып басқа түскенді көтеріп отырғанына риза болған зайыбы көке ау сіздің осыншама сабырлығыңызға құлдық енді осы маңдайымызға бұйырғанның амандығын тілейік деп тағы да сыңсып жылап қалды ақпаның үңірейген кеші екі мұңлық бастарына түскен іске үнсіз мойын сынып тағдырға тәубе айтып отырған сыңайлы бір дастархан басында жарты нанды бөлісіп жеп шүңкілдесіп сөйлесіп отырды жылы үй жылы дастархан арада болған қиын қыстау оқиғамен қасан көңілдің тоңын жібітіп жібергендей болды кісі үмітпен өмір сүреді ілгері тілеу жетелейді тағдыр кесе көлденең тартқан мылқау қыздың мұңы сірә қос мұңлықтың жүрек жарасы болып бақи жалғанға көшері кәміл еді мұң мен адам егі жаратылған жарық жалғанда мұңсыз пенде жоқ шығар сірә қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік